Келес ауданының Ақтөбе ауылдық округіне қарасты ынтымақ елді мекеніндегі 2584 тұрғын 2022 жылы таза ауызсуға қол жеткізбек. 2 жылдық геозерделеу жұмыстарының нәтижесінде ынтымақ ауылының жер астында қажетті ауызсу қоры бар екені анықталып, бүгінде қазу жұмыстары басталған. Ауызсу жүйесін тарту құрылысы биыл бастау алып, келер жылы аяқталмақ. Құрылысты жылу энерго ремонт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізуде. Нысанның жалпы құны 944 миллион теңгеден асады. Құда қаласа, мұны су кеп атыр ауылымызға. Осы уақытқа дейін арықтың суын ішіп келгенбіз. Мына Өзбекстаннан келетін су еді, содан арықтың суынан ішіп келгенбіз. Одан кейін тасып берді бізге суды. Ал енді қазір Құда қаласа, мұны су кеп атыр. Өте жақсы болды Құда қаласа. Ауылымыз суланайын деп тұр. Өзі неше жыл болды суға қолымыз жетпей отқанына. Мына келді су. 40 литр, 50 литр су алып қаламыз, соның өзін 2-3 күнге жеткізуіміз керек. Сондай ғой енді. Қазір енді Құда қаласа мынау ағын су болса, өте жақсы, тамаша. Су келіп, берекеміз кіріп қалайын деп тұр. Қазіргі таңда Келес ауданының әкімшілік аумағында жалпы 12 елді мекенде таза ауыз сумен қамтамасыз ету құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізілуде. Бүгін күнге дейін осы ағымдағы 20 жылы қазіргі таңда бізде екі елді мекеннің мемлекет қабылдау рәсімдері жүргізілді. Ешқандай ақаулықтар жұмыс барысында анықталған жоқ. Бірлік ауылдық округінің Бірлік елді мекені және Бірлік ауылдық округінің Амангелді елді мекені мемлекет қабылдау рәсімдері жүргізілді. Қазіргі таңда біз Ақтөбе ауылдық округі ынтымақ елді мекеніндеміз. Бұл жерде 324 тұтынушы бар. Жалпы 2600 тұрғын бар. Судың, құбырдың ұзындығы 74 шақырымды құрайды. Және де бұл елді мекенде су қоймасы қаралған. Су қоймада 2 тереңдігі 130 метрлік ұңғыма қазылды. Су тазартқыш модульный құрылғысы орнатылады. Ол сағатына 8 куб су тазартуға қаралған. Орта есеппен 12 айға қаралады елді мекеннің құрылыс монтаждау жұмыстары. Шілде айында мысалы ынтымақ елді мекенінің ауызсуын құрылыс монтаждау жұмыстары шілде айында басталған. Келесі жыл шілде айында өткізу жоспарланған. Және 2022 жылдың 42 айында одан кейін жыл соңында өткізуді жоспарланған елді мекендер бар. Жалпы 12 елді мекен құрылыс монтаж жұмыстары. Қазіргі таңда бізде 69% құрап отыр. Таза ауыз сумен қамтылу пайызы. 2025 жылға дейін толық 83 елді мекеннің ауыз сумен қамтылу жоспарланған.